Шымкентте кеше түнде өзгеше жол апаты тіркелді. Түркістан көшесінің соңғы жағында Мерседес көлігінің жүргізушісі рөлді басқара алмай қалып, тұйықталған темір жолдың қоршауына соғысады. Одан кейін темір жолдың майда тас төселген бөлігіне шығып кетіп, жоғары кернеулі электр бағанасына соғылған. Да, ничего не было. Не слышно было ночью ничего? Абсолютно, ничего не знали. Анық болғаны, бұл оқиға түнгі сағат бірлер шамасында болыпты. Шымкенттің орталығындағы мейрамханалардың бірінің алдынан Мерседес көлігі ұрланады. Көлік иесінің айтуынша, таксист болып жүрген ол клиенттерді күтіп, жолдың шетіне көлігін қояды. Сөйтіп өзіне жақын жерде тоқтаған танысының көлігіне отырыпты. Ал бұл кезде Мерседес құлттанбаған, ал кілті көліктің ішінде қалады. Осы екі ортада белгісіз азамат Мерседес көлігіне отырып ұрлап кетіпті. Көлік иесі дереу полицияға хабар берген. Шұғыл шақырту алған 811-ші экипаждың мүшелері Түркістан көшесінің бойынан күдікті автокөлікті көріп, соңынан қуа жөнеледі. Күдікті Мерседес автокөлігі Түркістанский көшесімен қатты жылдамдықты көрсетті. Өткені бойынша артынан түсіп ілесіп келсек, осы сәтсіз жағдайға жол көлік апатына ұшырап, дәл осы жерде автокөлік жол апатына ұшырап, келіп автокөлікті қарау барысында ішінде артығы ішінен бір күдікті азамат шықты. Көлік ұрлаған азамат осылайша Түркістан көшесінің соңғы жағына жетіп жол апатына ұшырайды. Автокөліктің рөлінде отырған азамат қашып кетіпті, ал көліктің артқы орындығында мас жігіт жатыр. Полицейлер күдіктіні қолға түсірді, ал автокөліктің иесі тәртіп сақшыларына алғысын айтады. Осы Әл-Фараби ауданы бойынша 4-ші рота қызметкерлеріне үлкен көптеп алғысымды айтамын. Дер кезінде жаңағы стимул жасап, осы жағдайға жетіп отырмыз. Енді бұл факті бойынша қылмыссыз қозғалуы мүмкін. Қазір полиция қызметкерлері оқиғаның мән-жайын анықтау үстінде. Тағы бір жол апаты күндізі сағат 11-лер шамасында филармония аялдамасына тіркелді. Мұнда жолаушылар тасейтін екі көлік соғысып қалған. Жүргізушілердің асығыстығының салдарынан 103-ші бағытта жүрген автобус пен 68-ші бағыттағы Ford Transit маркалы шағын автобус соғысып қалыпты. Куәгерлердің айтуынша, шағын автобус аялдамаға келіп тоқтаған кезде оның соңынан келген 103-ші бағыттағы автобустың жүргізушісі тежегішті баса алмай қалып, маршруттағы таксидің артынан соққан. Өкінішке қарай, қоғамдық көлікте отырған жолаушылардың бірі осы жол апатының кесірінен зардап шекті. Оқиға орнына полиция қызметкерлері мен жедел жәрдем дәрігерлері келген. Қазір құқық қорғаушылар қай жүргізушінің әрекеті дұрыс болмағанын анықтап жатыр. Тыңдаңыздар, орталық көшелерде тосқауыл қойылсын.